Шымкенттік ерекше балалардың ата-аналар одағы 1001 арман қайырымдылық жобасын бастады. Игі істің бір бағыты жаңа жыл қарсаңында балалардың арманын орындау. Ұйымдастырушылар шырша орнатып, оған ерекше қажеттілігі бар баланың аты жөні, мекен жайы, диагнозы және арманы жазылған ашық хатты іледі. Сол арқылы жақсылық жасаймын деген жаны жомарт азаматтар ғажайыпқа сенетін балдырғандарға қуаныш сыйлай алады. Қайырымдылық ізгіліктің көрінісі. Ол көмекті қажет етушілерге білдірілетін сүйіспеншілікпен қолшын беру болып табылады. Игі іс жасау үшін асыптасы бай болу керек емес. Ең бастысы, мерімді жүрегіңмен таза, ниетің болса жеткілікті. Шырайлы шаһарымызда шілде айының соңынан бастап белсенді жұмыс істеп келе жатқан ерекше балалары бар ата-аналар одағы филиалының жетекшісі Гүлмира Үсенбекова осылай дейді. Оның сөзінше, аталмыш қоғамдық бірлестікке қаламыздағы 347 бала тіркелген. Бізде балдардың диагноздарын бөлмейміз. Одан кейін 18-ге толған балдарды да ертең сен 18-ге толдың деп шеттеп лақтырып тастамаймыз. 35 жасқа дейінгі жастар бізде міндетті түрде бар көмекті алады. Жаңағыдай медицина саласынан, ФТЭК саласы бізге енді инвалидтерге керек. Соцтакси не дегендермен қоян-қолтық жұмыс істеп, организацияларын бәріменен меморандумға тұрдық. Бізді қала әкімі Мұрат Айтенов қолдап отыр өзі. Елка болайын деп отыр. Именно біз ерекше балдарға арнап осы біздің группаға арнап, одаққа арнап, аналарымыздың бәрі бір формада шығады, Алла қаласа. Қандай бізде акция жүріп жатыр қазір. Баланың именно не керегі 5000-нан 20000-ға дейін подарок, бұл мандай шоколадный конфет емес, бұл именно балаға керек нәрсе. Лежачий ДЦП тяжелыйларын балдардың мамасы памперс заказывать етіп жатыр. Былай более-менее жүретіндер спортивный костюм, зимний куртка, развивающие игрушки, магнитная доска деген. Именно баланың қажеттілігінен шығатын нәрсе алып беріп балаға, соны баланың ойын, баланың ойында бізде осындай қайырымдылық жандар бар екен ғой, бізге жәрдем бере алады екен ғой деген жылы сезім ояту и және беріп атқан адамның жүрегінде мейірім ояту. Біз сол Шымкент қаласының тұрғындарын, үлкен коммерсанттарды, жаңағы кәсіпкерлерді жүрегінде мейірімі бар, қол ұшын созам деген ана қайырымдылықтың жариясы жариясыз түрі болады дейді ғой, жария мен жариясыз түрі. Сондайға адамдар атсалысса деп шақырып отырық. Аталмыш республикалық қоғамдық бірлестік ерекше балалардың ата-аналар одағы әртүрлі диагноз бойынша мүгедектігі бар жандарға, олардың отбасыларына көмектесіп келеді. Айталық, бұл одақтың мұрындық болуы мен мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасыларға Қазақстан халқы қорынан биыл 316 білім гранты бөлінген. Индира Есентай, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.